Sirçin. Kayuye bine gele ahosta egerde saka seren. Ehegi sakana sınavını gördürer ehdinere kampanya televizyon diger. Örken ödeyen bilini turgutar birini köre ot. Ona minik taçı Georgi Belousak. Bu çarşısında ehegenin birge bolavın. Kündü güreşerim otun bugün betinse. Kas betinse aksın ehegi diye kergenin barı. Bu kiyok ekran tuğla olur olmut otun. Bilen turgutar saka televizyon diger dihigi biri bütün körgü puluyen oluhun diyen erenebit. Bedinsini barıda hübülüyü büyüt, bedinsağa elbək tərildiler, otton bütəhik ne diyeli, üle onunla yürək ne diyeli bolır. Onu da bedinsağa kihin astraniyada kötü oğullar. Onunla oğur Robinson Crusoe, kim dağını bu olur batarik diye diyen baran, samı çıgaz doğurun taptan bedinsi diyen atta bu da. Onun bedinsinin sütügül kündü kürəşler büyüt. Bugün otton bir yaxı örgünə yağınyuğa, asfit birige, bir yeme bit biten halbuki onun kiremin bilhinde tenir gibi spitim onun cebi bugün hegi bugün ki saat okurduk yasiyadi notun bu bir hegi respublika bugün bir bar soğuk agentство bit korespondentlere Вероника Мосова, онна Ольга Старостина кейн роллар. Онна кейне доғаттыра бар бебе бітердіз бұл осын тен біліқтияқ кейін. Олахын елі ағылыстық доғуыман оғылар. Себе бұны тұнжы бағалысты Kündükler şerbe hana tabın Veronika bir hikaye kinini ünür Rovna diye vegetarianistler kündür gerinin bu put onun bulana olmayan ağa bol batak kini vegetarianist. Ola beter et ahalıgı ahabat. Onun da bir hikaye işte kepsiden her bu put vegetarianist onunla vegan diyen araksallar. Veganlar diyen Allah kıtanak. Veganlar daha kinler Tugada hevetler, üt ahı ispetler diye bir kurduk. Sınır sevetler, möt sevetler. Da vegetarianistler arayı da onu... Hımnağı soğuz. Hımnağı soğuz. Ben vegetarianistim. O gün bana en eti loğ yemek git. Eti hevetpin, balığı hevetpin, kurusunu hevetpin, bugün de hevetpin. Kalbihin sevetkin, bilmeyin hevetkin. Sev. Kalbihin hemen kuhan bu. Hemen kuhan diye. O tabi bilince idihe kemi ve ota diye. Çoğun yanına kolon ağrıya baktım. İdihe retu o arada. Onun üçüge iddianlik bu olar. Çünkü ben уже asılım balını, hepsi asılım balı var. Evet. Onu hani yeni nesne kabat da bu, ben bir de karak et yemeye ergen kolu, halkalas bulan kalabınca. Ha, hatun Anton tutuluğu hoş diye hani ben. Evet. Hem bir, ata kıyı kıyı kurdu halayalım kanıştı. Bilmem ki nitte, hani ne kadar hem bir çay olan diye hani. Ata bu en kolu bir canlı yıl ciddi gibi bararım bulucu. Can aha barta hem bir et gibi bulucu. Şu anda aha bak ben diyorlar onda. Atın. Kündüle etkilerinde. Aha, kasnet bulayım diye. Atın Kepsiyevin atın onu hepin, onu hepin can. Atın doktorun bari bilirler, o lihin oraya halbahı da hok pizza indi okudu. Kirini belki. Oşa min diyelah ki hok omoyu yiyip indi. Diye verin iki kere diye asfalta astım astım. Ara küyüm gelen baran küp yuana kırım olur. Da? Şerp çay içi tuğuna sihirli kapsi de yapıp. Kim ne ağa hiyye doktor kızın ağaldık diye bilhimlerin gari bahalısı. Мен була на бүгін бұл көмілгі ұрдым Саяна Никифорова деген подругам, кені була на филологический факультетке студентка да бастығы көрсі. Оу, сөйіп, нәай шүгіл. Тахана бұл, тахана бұл, тоғытырлы. Ола тақасығы көрсі кеді, әхе тахана қатына, мені бар сетихи, қаян дағын әхе кіргіттір кетігі келе дейіні бұл. Оның оқ, сөп кеп бейті тақтына айт тахана не яғат. Сөп, жәрі салғы. Оның бұл бұратым, племянникім Амосов Андрей. Сөп, олық, әне бейін көдің наға стиліне ең бай бұл ақты. Оның кіне доғыттыры Яков Игнатьев, оның Вова Попов. Бары Саха политехнический лицей өрін әтшілері, 11 класс. Оғы наға шөйде. Выпускниктір. Чақшы бейі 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 оғыларға мен хүлдәқ Oğullar bilgileri evinler diyeceğe. Şey batın, Olga tuğuk cerik takını en vegetarianka bulba takın. Eti gene olup burası da yöre yöre hiyin. Ben mama tuğuk takın, taktım. Hatu, gülavın, öyle etten eti nasip ölebin. Ce, ece berce. Eti huvak gıcak hayda olur bu tibi hiyin. Ama Veronika, miyaka, demir, brandit bir lehtarına, kiniyaka, ana salat yiyen ağırı bu tel bak. Barıza,
Олон от масахлык так кеп куйда. Специальный меню. Хроникага. Чей чуге, хата билен турар. Киһи бейдин көрүнөрү ми биллер. Бирде оттон лок. Туктаган каха сы ордук яңген суо. Чей чуге. Күндү да отур бехана та бөт. Биги бири бит партнёры. Семен Андреевич Новгородов атынан национальный бу киниге кыхата болар. Онтан кинигени агын, кинигени таптан, киниге хияха самай чугас эрелла догулгут болууга. Ота эки кыргыттар билегат өркүнө яңгыга кайтакына. Келер сас полуфиналга кыттагат, уну сүз тиң чакатчыга ылагат. Чөйди. Ой, ол кер яхшы халды. Мен ай кадара Олох Юрбек клубын билеп жүрөн келинди. Ошо жерде барасың. Же билебин. Же белем кит. Белем кит. Эне де металлар кыдалар. Бронза. Үрүн кемис, мына кыхыл кемис. Тегенен үрүн кемис булай ярыр, кыхыл кемис кесе ярыр. Же да отар калламыттым ненерер. Үйтә чигит күмәе хайя үлҗәм барда җибе күрдек. Аны баһалса бала вакытыр. Көрді әбінде, хағаланына, оның болғойы бұд. Бронзы металге бастықы еті, сетейдері бағыр әбінде. Мақтау. Мақтау. Ере, болғым тұбұд экранға. Бронза бастықы еті. Әдерттен әйетін, Кырджағастан халғығыт, етугін ұлы дейлері, мұндырын, тапталын, алғығын, бенсиетін өлден бі. Үш қоғаны. Сақа үш қоғаны. Әттім бенсиетін ден ағалы қыддары. Әдеттен әйтін, Кырджағастан бенсиетін өлден. Бенсиетін ден ағалы қыддары қоғын байы. Әті, өлін. Ол бол бата ола деген ұйын. Так, тапталын де. Тапталын, әдеттен далы қыдары. Хотела алгандин тока, току данлен. Ну не схоронер на коне. Не, а то логически току дан когда кон току док такали. Мандарин ден тоатей. Мандарин ден мудрас. Э, мудрас. Мандар. Э, мудрас. А то я то мудрас почал. Хайуди. Мен не прямо алло. Эдеттен эйтин Кырджагастан. Мынды әтен көрің ә бағыр, қанар есін әріп көп болу. Әдәлттен әйтін Кырджағастан мұндырын. Шөй бәді кешілдер көп. Әдәлттен әйтін Кырджағастан алғығын. Әмей чөйлік істер көп. Хан ата бұд үз көмілі ақ көп. Эккеті доғыттыр көп көмілі өлілер. Оны эккеті, бұны бейді бейхен бейхен ден. Олы бітер екі сүйеп еті ламбыраға көп. Ата әрі бейхен бейхен лақпытынаны мұндылын алғығын қалғаны. Че бороблан короче она, а ты была ты? А да, бас такое. Вали бы дарку до. Че это хат старшего поколения, а то мудрец берем где куда, а то мандулим было бы. А то Августин име, а да, че это такие? Август. Я хотела к я Августаву. Кем я Августин Алин, я ведер. Холобур, тухтен. Че тапталы кэджик адеттен имел яқы көйіп бұлайды. Бенсия басы бар. Бенсия ген барсы бар. Дегертен кэджастар бенсия лақтан болып қарайды. Өз қоғаны болды. Аға, жи. Арба әйелер бәйлер наға сиенлерін наға ашалылары. Бенсиялерін беріс де беріс болалылар. Үстудиян сиенлері керегін. Жері салғы алғығын, мұндырын. Қайты хэби? Мандарин где мы брали? Бастыка была? А. Да. Это ведь та. От бабиам колер была она, говорит, я девять дней. Ага. Киртен. А с хуаном бельбетян кагирала тогда была. Ага. Мандарин, да. Кемел бакет? Бейхан, бейхан, обамите. Дякка. Жәрі, бейін-бейін кетілі, бағасы бейін, бейін дені ұлы бұд, бейін, бейін-бейін дені, жәрі. Әхі мұндырын жері кімі кітті? Әхі мұндырын жері кімі кітті?
Алгыһын дии качана. Чачана хепикит? Алгыһын. Алгыһын. Ылабыт? Ылабыт. Чепче эдеттен эйтин Кыргызстан алгыһын дийлер. Жара компьютер бир багалыста чептак тус. Эбете сыйы эппет кижер кериоган. 1 2 3. Де. Себеби. Жачылар гыдыла шүдик тахамматтарын бала. Улен яхат оттаны күс көмек әлбәттә һәгел ок күс ки тагын нәре тагын бот тагын ки үрәмә дәктәр дә дисәк ки җәнә ике сәйти бит әбәт бит бу дисней персонажлардан кайлары табачаны таба дамбо симба бемби пумба Мен бұл Бэмби деген дейін, Дамбо деген слон, Симба лев, Хахай, Пумба деген тох, Сибине, короче. Кабан. Кабан. Да. Тоғар ең аттың аттағы атады. Оның әйгек пек кет? Бэмби. Бэмби. Кемел бақ кет? О. Себгері? Олар ұшылар явны білелді дәрі, бігі де білеуді. Себ оның бігі Бэмби деген пете ұлыяқ қайын, бағалысты, ері. Септе арапет. Бэмби. Оғылыр тұн әйгі бұ саға өхін қоғаның ұрғаттығыд. Ол оның өрде десіне мүлфилімінің ұлда әндеп өткілді ат. Начас. Қамайы ғейін өттен, үндікеді өттен бағалысты саға өхін қоғаның жөй өретер болуын, қаған бағарар. Ола құтығыр дағаны туғалақ болуға. Сәп, ұнаттын, өз қоған ген түгі, өз қоған ген қас әмет үйелерттен үйеретілден кәлбіт олық мұғдыраға, олық үйереға болуға әзе. Қолы бір тұсы мәрі, ұнақ әрі ене тағығар, кейәрі ене егігер. Әбедер, ұру ұрағы, Учу кәхә шөйт. Сәп тә? Чәкі күрдік, оның күндік әші бүт, бігігі бастық өттен түхімәк бүт, реклама бара бүт кәлі, рекламада тұл кәлі бігігі салғы кейсі әпі. Кіргіттар бронза екі өйтедігер әппет әділер. Уважаемые жители республики, не упустите возможность приобрести новые квартиры на улице Строителей в городе Якутске. Звоните 459-359. Позабыли, не купили, только время упустили. Делаем умнее. Покупаем квартиру в строящемся доме на улице Полины Осипенко. Старт продаж. Сейчас самое время. АО ДСК 33-13-28. 10 ноября. Сахая. Рыгыт Джилхата. СК «Мебель» предлагает мебель для детских садов и школ. Кресла, сейфы, офисная мебель и кабинеты для руководителей от эконом до премиум класса ведущих российских производителей. Доставка и сборка бесплатно. СК «Мебель» – офисная мебель на любой вкус. Оған бәріға. Сәтін не оныс күнігер? Истей туу баяны мүретін бірайық күндік әрәтшілерін аяқ жылын сағыл ұрбастығы консергер үңірін. Баянынан үрет ойы, көр күлі жора кейхеті. Прошло время голых стен. Теперь в стоимость квартиры все включено. Предлагаем вступить в долевое участие жилого комплекса «Олимп-Сити» и приобрести квартиру уже с готовым ремонтом. Звоните по телефону 744-556. День рождения и снова. Акция продолжается до 10 ноября. Скидка на все 70, плюс еще 23%. Спешите! Будь готов к зиме с Ростор. Весь ноябрь. Акция в салонах Торнадо. Большая зимняя распродажа и шанс выиграть 100 тысяч рублей. 16 ноября в Государственном театре оперы и балета единственный концерт зажигательных бурановских бабушек. «Стройиндустрия» совместно с ПАО «Сбербанк» 11-12 ноября проводит ярмарку недвижимости. Только в эти дни вы можете получить специальную скидку 3% от застройщика. Место проведения – улица Лермонтова, 49. Подробности об ипотечном кредитовании «Сбербанка» на sberbank.ru. Банк вправе отказать в кредите без объяснений причин. ПАО «Сбербанк» – Генеральная лицензия Банка России на осуществление банковских операций номер 1481 от 11 августа 2015 года.
Эрде турбу чичах, тумсын соттор, хойтабы чичах, қараған қастаден сақы өйін қоғына бар. Шерде доғыттыр, беге кіргіттір бұд икі итиге әппеттәділер, оны кенлер икі көмілі қалылар, бейлі туханылар. Шәрсалғы бадды бұд. Болғымты бұд екран, үхісейді, абағылақ лұқынес көлге марынныр, сақы серін көлі. Дәрі, нежелі, матаппа, лабынкір, абалақ. Лабынкір, дем білемін. Атын көлілері да істіпет аған дағаны дек қағып. Томыны күденгенді бар дейді. Не тоқ. Астория бұғады бар. Лабынкір. Лабынкір. Олы, әпекетер әрелләқіт. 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 Әлабыт. Әлабыт. Кеме нәдей баққыт. Шәпчері бігеге лабынкір дені пете әлабыт. Бігеға кіргіттар бұт Бұғырығат ол сүрдіған әрелләқті кәттілер. Онан жәрі бағалысты компьютер бүт. Сөпті ағат бетті, сүйгай бүтті. Үшігей. Оты тебілін ай, Вероника әтті, атыттырыс тіпі тағым дейін. Нежілі деттін олық ұлу әбі кебәйге бар. Оттың ғамы нежілі собото дейін. Олық ақы әрігер атыр бүт соба, атыр бүт көл болар. Сөп. Матаппа дейін де бұннам ұлығығыр бар, үйткіз құмыстаққа мен нәхілек бір. Оны бұллағына манны меге сүрдәғы бәйті осториялақ. Ол күрдіге ме сүрдәғы ұтықтанар көл. Оны оқы маннық ұлаған үйенді, намақты бар. Бір бай жақтар кейіт сүктен кәлбіт. Оны матаппаны көрен баран ұлаған білі атырды бұт көллері. Оны оны ұлат тұра ғытар кеме біт. Көрен баран, атырды бұт көллер бұ біт тұй. Мен бұлай чем тәлләғірді тілбәткен ұлғаматы ғаңар бұд, оны Аллахы туыран еген, оны атытта ғулан түйен өл бұд. Оның аны салғы абалақ деген, ота абалақ деген істіпекті бұрды. Абалаққа білі ғырзілі чебінетсі туық еген бағыл, әмтенелілер еген. Ата кете абалақ деген істіпет ағам деген дерің бұдым. Сәп. Бұл көлілер абалақта деген істіпет. Лабынкір чақчы абалақ деген тәпсейлер бұдды. Оның науыр кем Андрей И. Бері оңырға дейді. Оның науыр бұл кейін каналға көсті бұдды. Первый каналға. Әйтіпе барды бұд. Фемидаға қанлық атрибут соғой. Үяғын, сабыла, қарақ кәлгеті, мас өтуе. Фемида ден правосудия әтеде, суд. Қарақ кәлгеті әлі ақ, точно. Үяғын ақ, сабыла ақ. Мас өтуе ден... Тросточка де көрдіңді? Мас өтуе деттін сұттырға бар болады жаңында. Молоток. Оғынан барам мас. Мас өтуені сұттыялар бәлір тұтталар. Фемида бәті бәгіне болан барын сабынын сабалақтыры. Бәді солталақ де, қарақ келгейді ден тұқ. Кені көрбәккө? Көрбәккөлі мүні сұттыр деп күрдік. Сабыла ден ұлата нақастыр деп күрдік. Яған бұланы бұхарар. Сәп, жаңының әйіп кеттік? Масытуе. Масытуе. Масытуе маңна сұйға дейді. Сәп, жаңының жаба масытуе генілді бұд ғы әппеті фемидаға. Жәрі масытуе бәрі бітті ұға бітті жәрі. Сәптің әппеті. Бір, ке, үз. Сәп, ұнаттын. Көрі әшілер бітері сәхнатыға қаны фемида ген кемей. Манна экранға бағалсы көдір еқұтын сөп, ебі ровына алды сөйгей. Сөп. Салғы бәйі сөйті бұд. Білі манна әптақы пейді әптақы әттақында бұронзы мәтәлі лағыт. Сөп. Жәрі. Қанлық үйері бары. Наға қуаны етейді. Вьетнамка, испанка, венгерка, финка. Мені дейлбінен испанка. Вьетнамка, венгерка, финка мені дейлбін. Вьетнамка дейін тапочка, не білі. Туғы білі? Тапочка. Испанская чума бұғыла ғатыду.
А то хотя бы рата, рата в обутке. Чек, она не гипит. Испанка дивит. Испанка. Чек, я испанка не наттах, и рибарихе. Бегать, где-то бит, эпитер не лабыт, бахался компьютер бит, чек, так, эпитер кэшдер. Молодецтар, где вьетнамка дети сабкеттен, а так тангахабар, венгерка дед инкю, инкю бар, а то финка дед бухах, а финский, а то испанка дед ири, хома ёгенало, а ну ири не ельджман, че где то че, видим куда чакча орту ельгенаха, Европага таргана хадживит ири, салги, уринка бис ити тегер киребит. Үйедігіт? Үйедім. Да? Ерхам болады. Ата үйед біпіл жүйегінен бара үйдігілер бұд үйерілдер. Де? Анан жәрі білен көріп бітіра. Қайта барар бұдын. Болғая бұд, бастықы үйеді, үрін көміске. Үйікке қанлық сахар бары. Глюкоза, лактоза, сахароза, фруктоза. Үйкке қанлық сахар бар әй. Жәттіңі әйге вегетарианистарын білер күп бұғарса күп бұлу. Үйт іспет жанлар тоқтен аллергиялақтыр дейін епеліне. Сеймайсы лактоза дейін бұғылағаты. Олеген мен хана бар лактоза дейін әппет. Глюкоза дейін үнде чистый сахар үйкімінді. Сахароза дейін заменитек бұғылағаты мен хана бар. Фруктоза заменитек бұғылағаты. Оно было чугана лактоза ренхалар. Оно не хипекит? Лактоза. Лактоза. Тера лактоза ене лыбыт. Бехи күрәші бүді митәңе тайсалар олылар. Кенлері мен сөпкеп бітеріп дөз, сөпкеп бітеріп дөз, жәрі көрі оған. Бағалысты сөпке ағып бет. Молодестар. Көрдіңі де олар, тағынан бар дейді, кіргіт-таргіт таян бардылар. Оның қасы оқ таян ей, тағынан ейін. Жәрі білейін, екіз ей Үйкке бар сахары лактоза кен артырлар. Икі сейті бұд. Австралия кейіне. Австралия кен дойды барын белі ағын. Жәрі алты сыма керек. Бұ Австралия столицата, че кейіне. Ханны көрады. Мельбурн, Сидней, Канберра, Брисбен. Сидней ден хама билдер кората әрәрі кейін болбатаған точно үдіуін. Канберра ден үдіуін. Австралия кейіне Канберра. Халбек вопростар. Әмен тоғары вопростар бағы ашылып, викториналар. Оның аңыр әне жанар сұйғалылар, әмен Сиднейтін. Сиднейтін. Талалылар, ол үйттен білілләк кораттар дейін. Оны ол... Білдейті қоқты қадылы кейіне. Кейіне болар. Жәнірі дәбәкке сидіне кенгі бейәтші да? Атын білілі қорад, насқұшияқ, насқұху деп күрдір. Білі театр ең бағдықты. Әлбек дәсті премешәкіндіқ. Олі хеттен... Бізбен дейін. Бізбен дейін дәбәкет. Канберра дейін точно. Канберра. Жәрі Олге бұғырыға лоқ Канберра дейді. Бағалысты әппеті лағыт. Жәрі. Канберра ден сәпкетілер, анан Австралия біт кейіне. Жәрі, мен олы жекті дөйді дейді. Олы бұл бияқа суық қығылар, бағылылар кенлерге, аны кенлерге, күнлері, жылыры атын бияқа қығым бұла кенлерге сайын дейбі көрдік. Сөйіпте, еді көрдік. Үйі сейтіге кейіре біт. Февроне Малгина ден кемей. Жону атчықтағынтан бұға бұд. Сүйірбет ұлайық оғыны иітен ұлатынар бұд. Уар жаннақ үгенек сұд. Бес оғытын сәрігі сүтер бұд ие. Ой, жағарқан ұпрос келді. Февроне Малгенеген кемей. Әйәна атыр, жону атчықтағынтан бұға бұд жақтар. Сүйірбе тұлайық оғыны үйтін ұлатынар бұд. Уар жаннақ үйенек сұд. Бес оғытын сәрігі сүтер бұд ие. Істерін істеуіт адым әрәрі.
Ой, рахаттан әлі. Тата баштырбыт білелер болады. Білелер болады. А так, уаджаннақ түн тұғады? А так, уаджаннақ үйен ексеттен қолыр бұлыр уаджан тұттаралар әлі үшіне бастың үйен ексеттен. А, почетный дейді. Да. Мәтәлләқ, уаджаннақ, еқ. А так, әдері білдер, аттақ кейі боланы, әдері бүгірі олық сетігейті олғанына ағобай болықтақ. Ата, доктор бүтін. Көмел ағат. Бары. Точно билегат то. Атан эре билегат то хандахта. Сеп, чанан доктор кемелере февроне малгина ген, бес оғотын серіге сүтер бит ие ген. Ити эпедер оға олуттағы соғысықта болар ше бәді кет кеттеді. Тағдада атын тоқ вариан бейіға оқ болды. Доктор бітер әрене бітке ханы бұл? Аға, онан өча ұлабыт эпеді. Ұлабыт болап. Қалабыт. Сәп жәрі бігі доғаттар бұл көмелерігер итағайыр болды бұд. Бағар сүйе болды немей әп, сүйе болды дағына түттің арақса бұд бәрі. Әп, мантын студияттан бәрі таққан барағат. Онан жәрі, бес оғытын сәреге үтір бұд ие, ама февроне малгене дем болуды. Оны петі, бағасы сәптағы петі көрі қайын. Біле де бітті. Ерді күт? Ерді ма. Деді отырылық бұ февроне малгені дейінді бұ әдер оғыла білбәккіп болу. Атты біға ғана тос құлай үйерден аған берелілер әтілер. Бұ ел ұттын бұ қасқа көрім бұ күтжағыз үйе барақстан бес оғыты дебі олаттары әреге барын өлбіттір. Бәді жіңер шүйілбетті оғылан бұ дебіт. Таатты оғылары әді білі қыралығыр өлелілер деп өлір. Оныттан жа ол атақтарғыр тұр бұд, бұр бұйдырын көтек бұд, бес ұлы әдеге барын, оныны сәрі тұлануғар өлелілер. Оның жәрі дағатты бейге өрін көмеші ұлы құрдық бұд. Оның қытағда бұд, рекламадықты бұл кәнде салғы аңық бұд. Махтал – это благодарность. Махтал – это любовь и забота. Махтал – это тепло и вкус. Махтал – наше сердце для вас. Будь собой, будь популярной, ярко, стильно и не как у всех. Более 1000 моделей по нереально низким ценам. Торговый дом СРБК. Дни школьных каникул, сказки от Оле Лукое. Сетенне тоқсыз күлігер, өксікілі ақатының культура кейінігер. Кейін сірінен телехетсіл жарбастың рығыттар бұд. Бір кемне, бір сірке. Бастақы қат концертной программаға түмсіоқтыры. Хотите безопасно приумножить сбережения? Это легко. В кредитном кооперативе «Туймада Займы» доход до 11,7% годовых. В два раза выгоднее, чем в банке. Разместите сбережения на выгодных условиях в КПК «Туймада Займы». Дорогон дойду без сылыгар. Это не токсус кюнигар, сака театрыгар, ире аян. Тыннах музыка тюльгеде. Котугу колун, дяраган павалап, урата елгала ирелара. Билеттер стестерус-рус комсайка атыланалар. Дяраган павалап, джораки етет. Новый год – праздник волшебства и сказки. Праздник детства, который дарит чудо и подарки, новые надежды и веру в самое лучшее и светлое. Наши товары создадут праздничную атмосферу. Волшебство приходит вместе с азбукой. Үйінші сүйілбі алға ұлы көйі бұд 7-15 сылын өрек өте көрсі жоқ бұд. Оның бігі өркен өй бері бітігер деп ұманына историясы ғына айтыларымен бар болалылар. Жәрен бігі кіргіттар бұд өрін көміз төрді сейтіктер кәлілер. Кейінлер біліңі тұрғынан 2 көмені туғаннылар, оның бітігері көмені рақа алла.
Сиясит игилери бағарабын. Болғой ебуд. Москва өрүс, қанлык өрүс салатай. Печора, Ака, Клязма, Кама. Бидер бұл ақын әті яқытын сөптері қанлық? Қанлығы мүт бар, яңа әділді ақын. Ох! Немеу. Қанда да 11 класқа географияға явна аспыттар ол ең көме олағыт. Көме олағыт? Дәрі бұл қойы бұд бейге кіргіттар бұд. Бүтәхік көмелерін олар болылар. Оғылар микрофонмыдың бұд, онын әді әхі санаға Печора дем болын деп. Атыттар. Эти барынник төрдөн инди хана келдигит. Аты барып кетет. Да. Жара хай кете. На акайлы печора деген. Эне ме акадерин мында. Анан эге че доктор гыт печора дейтлер, эге акадий гыт та. Эбедер доктор гыт петрен лагатты эбедер. Жара Түрген не кәтін? Бұл әмі реклама кәлі яға. Әді құна да. Печора, печора. Атын әрінен көрі қаға да бар сөйлігі. Оны печора үлі ака дейін іспеттері кәлігін қалды өлі. Онан әге кеткет? Ой, бәтіме. Че, то бар интуициятын келерін. Кіргіттірге интуиция олтырда күштәк тілерді, чәрі. Оке, аббын. Әнтіқті әнің? Мен... Че, әдің түргенік? Печора дейбіт. Че, печора дейін табақ қатшығын. Печора дейін әлағат? Че, печора дейін ұлды бұд. Доғатыр бұд көмелерін әхе тұханны бұд. Че, ұлды бұд, печора. Күнді күреші бұд болғы бұд. Москва өріс, қанды көріс салатай. Ака. Ака, тебе бе яда сана ака дебит кит. Онна хайда он туга кидин. Алан хайдара ту арадиян халды ту хайда. Кула халдым. Печора дебит тергер. Эми хандары. Ди? Кула халдым. Чеп. Онан бияха Вероника Мосовна Ольга Старостина. Бронза медали. Девчонка, я бы. Хоть что-то. Наха кәрі кіргіттірге бағалысты әкеді. Дебют тағына бұд, тағына бұд. Доғаттыр тағына алды. Сөп, бронза кентті, мен үйдіңдің. Хамы ғылавды ұттың пьедесталғы тұрағыт. Үсті оққа егер. Оның әйеқа жәрі, наха әше бұ. Бүші кенеге көріттің үрін тұнағы ғақтен кенегені бағалысты. Жәрі, оны бұ. Күз көд албар құтын дейін әнциклопедиядың. Мақтау. Аға, бейгі Вероника беребіт. Жонан,
Эйеха барга мактабы? Эйеха мен мактабы. Доктор көтүгөр элбеге агын, элбеге агын. Буны аныгыз көсө белемне макелерин. Бир үйөргө деген сөз бит. Баасы таксан барагыт. Ондан же биги 2 кыттайчыда бүтүн үйөргө те көрсө бит. Баасы күндү көрөчүлөр бит деде көрдүк. Москва өрүс ака өрүс салаты бит доктор. Хеп тоттун же иди Биги ок жере доктор болорун жекке биги манна же олос сүйдө этиктен аджандар келер окуддук күндү күрөчө бир бол коябыт Бәйе мен дитлер болур. Иккис кытайчылар бүк келилер, сө үйүштөр онда мекет аян роллар. А хеп аны да бар, ким билер бар, басты иккис ыйтыктан баран халактарына келен үйүш жамбутун аны билемнен алабыт. А туакчен, Саха национальная кодирайная компания был готов, где был аспидный дилеттен, бары бекке дейін билағыт, сурячы, сурналыз, дана сарт, айымнетінен де сөлігінің таптал, эргелі ден сериал де сағаланына. Бары білеге көрдік бұл аспид сезонға бол бұт сериал салғыты. Ол сериалы олыс әлбәк кейі хөбіләбейті, арас әлбәк ханаларда балылары, онықтан Билигин ол кийне халгыта өссө жан интерьерин сценарийин ыланерер жакканада. Анан же бу сериалга сүрүнөр уллары толорор артисттер бекелилер. Окурдук Саха Республикатын итүлөк артыга Блатына Юнскай атынан Саха Академический драматический театрын артыга Дмитрий Михайлов келер доктор ол. Себеп тахана бут. Салгыда кенет дигер келен олорор Bu serialga Emi Sürünür oğlu tolurur. Beytekini idetinden artist bol batak. Onu tabi kinaga oynayınca Emi Körekçi bir herebilin ılan erer. Andrei Mikhailov. Ağabey. Değil. Onu tabi bugün kinlerge kömülü hekelliler. Kinler doğuttar onu tabi. Beyağıt bile hinlere gittu kim ne hakel bitirin. Evet emin bile hinlere bindu. Çem yaka manlık diyen. Велемин эктагым де сериал терячилерге сериал көстөнөрөр аны мияха каянданы артистлердин ыйтын дей бит. Бу нерсе үч кии эми көмөгө бар булук тахта дей бит. Анан бул мияха мандык жаны ыйттылар Анна Флегонтова багылста. Ага, бу же ул илирешсе иште камера каван бот жара кени оппа кергене бит. Үйнөр келүнө театрын арттыга. Людмила Васильева. Вот августа ролга ранюре бит. Че вонда клан кындыл, билерге полу же, бу биеге бу үрдел национальный музыкальный биремепте кыттайжар ырыгыт клан кындыл, кеша ден оролын толырайжар. Маттока кергене ген хүрі бұттар. Онын же бие көрекшілер бит, Хөбілюр артистерін көрінен үйеді бұлықтақтар, жауынаттан білеген өшсі әйгені Tas körümürükte hübülürler. Hani bilince öygütün, bilgitin körenler hüyanalıyahtara. Böyle nütçe esohana verdi. Встречает пойдешки, провожают по уму diye. Anlatın bir. Anı naha kuttan yerinde. Çe. Çe belem git. Belem. Belem git. Uğut ehin. Karatık. İşte git. İşte git. Çe. Cere. Bilgin o nüvut bulan tokarı çugasti bilsi yak bit. Anlatınca kepsiyeti yak bit. Onu bastıkı iyi tivudin bir yakka. Boronsa yen borustu çepçik iyi tiyalar. Onu bastıkı iyi tiyamanlık. Gançar tuğuk materyalından üleliri. Mas, temir, tuoy, tas. Gançar. Aha, tam gançar. Kulur, Тимир дейді қабылана, тимірінен ұтан ұғыз ұғанар болға. Тас дейді қана скулптар ұғанар қолығыр. Мас дейді қана әйті... Әмей әпті өспі. Әмей әпті өспі әйті бұлотны кейін болуын сөп еген. Тұн бір қалар болға. Той ұрақалар. Той ұрақалар. Сәп, жә... Әді ғотыр күдеме олық, оның қаналағы ұлар болғалар, тоғыры сонат Гончар тугудан үлелері бітей. Маладестер, жүргі. Жәрі, салғы екі сөйтіпті керек бітініне үйтепін бағырабын. Өтті бұл әйге артистер білден тұрар текст үйретеғейді.
Тэгэ ураханы текст үрэтер. Оттон бие оттон үлэвит гонна бес сылы бы оттон онна үрэннэх бүтти. Аа. Аа, ол тексты тутар курдук онна үрэтэм булла. Аны булла аны ол кетип беккен ин каяваккын бен тылгын кубуп баккын ол урлубунан аннык булла. Аа, оннуга онню. Улу хурячы Сори бит текстен бен кеңнен бардан кесер палла. Ох, булып баккан мына. Ага. Себе тоже Андрей ян хага колонна айтган. Ата мен профессионал ботак болам, түнү буга нойзу сүрөтөбүн. Ага. Анта нойзу сүрөтөм барам мен уже биле собеседник так болук такпын. Аны кеңикте кепсетебек мен. Тактауларынан аны биле наигранный курдук. Кохан этер курдук болук так деп курдук. Болук так сыл. Бий колор булланы биле күнүн иттен берелер булла. Кияңын агалан берелер аны бий колор Андрей дүнүн Туллах буллах утун бутун баран кеби. Антон кеби уярынан ярди. Тутатына харазу уяртан кефсетен кирем бара. Андрей, ата бу кине бит би не деле болла икөстү бите. Хайдагай яха. Сериалга хуллар хайдагай бите. Жан кайы билет болан эле де битер хайдагай. Жинага сериалга хуллутум икки стугум. Бастыга сериалга икки тыгынчы тогусулак хуллутум. Анна продюсер ролун толор будам. Аа, тох берген. Онна дәретим аха. Онна тох это биле куярга тиек биткен сериал та. Онна көтүп утум, онтон бу улап пупын кенне, оту тастакпын. Аха. Ол бул атам барам муну кратыгу мун нагам ди. Аха. Хаддагын опыт мен хиттаган. Бу угулламын профессионалдар кытта Дмитрий Дмитриевич бу тохтан мехаг мөлхөрөтө хөбөлөн бер ота барып утур хөбөлөн берелер биле мындык тох артистичнай биле тохтары кытта алты хар боллак кана ондук баран халар экен биз кемп ведешь сатты ойын ведешь сатты зеванын атын же улсага билин хиджерин ша пахнай болду бул кий барты билем бар яга жаман тесе халги сериал бу кештен бар дагана үшөйдү Түгети, то үчөө байык дилавикин. А. Ондук итагайлар эбит. Эти ролго ойноп, эриелдер. Эти ещё ба квартиралага биткен дейин. Билгиле. Соёбун. Чиге. Сеп жанын билген рекламага токто бул күндү күрөшөр бит салгы же сүйлөйүн актаптал эргилли сериал геройдорун кытта көрсөк бүт бегенин бирге болун. Впервые в Якутии НВК «Саха» открывается на платформе «Бунтер Лайв». Сериалы, документальные и художественные фильмы, онлайн-трансляции, мультфильмы, а также лучший шоппинг в интернете. Уже доступен на «Бунтер Лайв». Не пропустите. Россия сурьячыларын союун члена тылбашчыт Саха Республикатын үтүлөк артыга Былатын Уюнска атынан Саха Республикатын сударсыны биремеетин лауреаты Елена Слепцова Корсунна Эл итин өлжита Ал лукмас Сетине 13 күнүгер төрөбүлке кихе 5 шаска Көрүн көтүтүмөк Этот короткий ролик призван разрушить стереотип, сложившийся о ресторане «Каре». Дороговизна и маленькие порции – это не про нас. Наш девиз – высокое качество для всех. Новое меню уже работает. Ждем на Ломоносова, 45. Приглашаем на оздоровительный тур в Южную Корею с 17 по 24 ноября. Подробная информация в офисе «Корея Лайф Центр». В ДЦ «Республика», второй этаж. Телефон 8-999-244-79-69. Юбилейная ярмарка и гала-шоу «Фабрики Сардана». 50 лет, 50 подарков. 15, 16 и 17 ноября в Доме дружбы народов имени Кулаковского. Не упусти свой шанс. Получи подарок. Биги өркөнөй бириптин салгыбыт жара. Эки сейтүтө кирибит бронзага. Карл Клараттан тугу бор бутай. Кемпет, карал, кларнет, кристалл. Да. Чёрт бар билелер бол, а? Барыта антан кыбук отан такары. Колор кемпет, карал, кристалл, кларнет. Олинки хорьен, бы не нахигитте, ки тексту на наипытым. Клара украла, у Карлы. Кларнет. Карл? Клара украла, Карлы, Мембелеви. Мембелеван?
Чере, а нам септа хатбет? Тохти ханыгыты? Мен бөди ханыгы. Ну, крал. Кларл, украл, украл, кларнет. Карл, украл, уклары, кораллы. Ох. Вот, да? Карл, украл. Тохтен это, она бы кулала. Билер кубит им. Клара украла у Карла кларнет. Карл украл у Клары кораллы. А ох, мне хатын куда. Карл украл у Карла. Ну, все, все. Все, это она не хэппи А, ну. Б. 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 Карал. Карал. Чере? Бахалста, эпика лабит. Карал. Дмитрий Дмитриевич. Карал. Какие буквы лара? Какие буквы лара? Ага. Холовур телевизордан көрөм бит. Он на отоятын эбитте. Каттак тай баттар ийин, тоон хадар кихи. Алла караган байылла калды да. Байылла алла. Кларнет кесинде. Чеп, я жугай, жугай. Салгы үз итиде кире бит. Мындан же маннектен. Россия биллер спортивный клубу ната. Электровоз, тепловоз, локомотив, семафор. Тохти ханы мен хэ. Мен айтабын. А сразу локомотив тен көрдүм. Он на футбол ханат. Да. Ага. Атан локомотив тен биллер. Тохти. Улахан спортивный клуб. Тепловоз, электровоз, семафор, кадара. Хөп тиреспе. Да. Вообще, Андрей ен спорды кете догорда хоган. Догорда хан. Догорда хан, оттан хылтан хыл, онтун кычаны. Да. Того. Арал жерин элбе. Арал жерин элбе. Лем, семья. Эн бен үлен культурасы гана хох. Культурасы гана хох. Культура гидер. Общественная хэкэтта хэвэс. Контора бэдэ. Контора. Контора ха. Город жалта первый ливин. Бэхэсэл бэн үлэ ливин. Онан бухыл кинага отобус сериал гухулламын атын пынынан. Шой бай. Тэй шугай. Онан энэ пьетин? Локомотив. Локомотив. Локомотив тені ұлабыт, бағалысы әдері. Сәпті аға педик әддеріңірі бігі әдер аптыз бұт, сәпті түкісі өлді. Опа, жа, үшігей. Әй бұ, кейінаға бұ сериалға әге аға онына олар ұлымталар ұлады. Әй кемі қайлақтар ғыт? Кемі қайлақтар бұт, әні жәвәді дейін онына өсі бір дойдулақтар бұт. Ano bala miyaha Instagram'a hori bitter ege wala doje bitter aymağa doje bitter anan jingere hay aymaqti bota bala qat. Oh. Cep. Ter düsi dib de kire bit. Tiri imiter terili attan suoruna talkı suha tu. Otonu tuqiti Три метра тарелли. Олар сорына ден бурдугу тардалар болады. Суха ден болан эти тоо сири коруттаралар. Ту болана ме тон карчагы ту риска болар балыксы тиген болан аны билебин. Онда эти талкыны болан урут оор дак мен эл бакта көрбүтүм. Анан эти ден матта ди талкы. Талкыла батагын дебе. О то. Эбевер бар эте аны ол Крат бактерит, краманник тирини, то сахал тирити, не винди выкрду. Все, чё на ней пекит? Талка, талка. Талка. Андрей, видели ты? Мы были на хабе, мы дачи талка. Мне хорошо, тут и ты пока, я дарки это. Видели ты хуа, видели ты? Да, видели видно. Да, все, видели. Он талка, левит. Магистр, ей, дере. Тебе же и ты бит. Мане пять это как не бронзе, я ха сиепки тир бар бодер. Это твоиш кутуер. Чере. Биллер ки кинега бетин анюра тух динат нари. Кроссовер. Камео. Стендап. Хайп. Биллер ки кинага бетин бетин на бетин юра тух джанаттан ри. Кроссовер, камео, стендап, хайп.
Тухтен толпы бар. Ата стендаптен тухпатта мен фоловер телевизор күлдүкне жан народ турдагына такканнар этен әһәлләр ди тух. Күндәрләр, хайыллар. Толбо тахпылар. Хайптен туара туара биле ки хәдәр биле. Туара тухты кави. Чәҗиктене оңроллар аны биле ки бега тухты интерес. Җанны сохтар. Сохтар. Күкке күтәр күрт. Күтәр. Олон оломе тухтавы тува. Кроссовер дине билбәппен һәп. Аны Хете мин ханавар хаддарыбы туктуун камео ди. Биле камеолата инде чиктер. Тух көрәчик мин кино обзордар нин көрәбин аны. Выступил камео инде. Титр дирегер. Ха титр дирегер. Аны бәйләре биле обзорга хәри. Аны камео ди ханы. Кроссоверден туму билбәппин. Честно, аны бу камео. Чеп аны нәһә гәп кит. Ханы гәп китлап дә бидер камеолага. Аны туктуун мин хөбләвин динне. Колорити стендап хайп инде не билемин, но только мы был ким кроссовер ден вид бепим был да. Камео. Камео, то мага камео лата инде. Чеп, чанан биге камео дене ылабыт. Балста. Чеп да хапет камео. Нарчы. Сөнүнәттән анна билләрҗән кыгасык эпизод бүген кастына халы колабыр кине Ол кине арай, ок Аскалон Павлов келлеген, Аскалон Павлов бейтінен кейден келер. Иди камео ден болар, бейтін бейтін ойнер. Не? Сөйәп дере. Онын әғірді Баронсаны лыгыт, Баронсы медалі. Де, онын бейгі орты үрін көмізге кейде біт. Кытатың бүгі ехәнігіне кіргіттар Баронсаны лан бардылар. Бүгін атын әхеге қайдап ола кеден білген көр ең Дере, орты. Үрін көмізге бастық өйтігі. Че, әпіпі күрдің бұл сүліхіне ақтаптал дейін сериал «Екіс чаға әргелі» дейін болы түрер. Режиссер Елена Эйверстова. Сүлді ағачу өй. Режиссер күті көгірім тағай? Көгірім тағай? Антон тұқты қағай. Кейі серінен әп. Бартын өйдіңір деп Атын біле турқа ең керер ең тұқ болағына өтшін ердіне дәуіт. Оны күйірдіңі күйірдіңір. Мұны қадар мұны күті анықпа болан қалы. Оны күйірдіңір. Оны тен арай обасқа керім әргінді қын кене қайыры көмілі әрді өтті оның айын? Қаты ғамай болдаға де. Психолог күрді көрер, мұны кәтер. Қайдақ тұттық тақын қолы бұр. Мұны мен, например, тұғым оролым қайдағай. Кока бәйті қайдарым ле сұйым мере хеджерді. Тугара бәтен толкуйгар инде күт. Оны күджек тахын дир. Мен мен оны мен хамнаны хук тах бу инде күт. Оны бар тү белән берер. Кеме бә аңра. Оны бу коллегаларым кемле хәлле. Ишүгәй. Бастыга әйтә бит. Еллылар дигән сериал кас сериалах әтәй. Тогыз. Уан икки. Сүйілбәсәтті 34. Димитрий Димитриевич, ғылдыларға ұғылды бұдың. Нұғылланы, ә. Аты бейгі Сақыны Сыналы көдіретіне қампания бір бастықы сериеті, бір олға тәгілі көрәтші бейіребілін ол хүддағын ұғылан күн бүгіндің әгер жері өбілен көрер сериал бұд. Режиссер Лидия Васильева. Лидия Михайловна. Бұл тұққа ұғылығына. Тет еретігер бәймәне отым. Тет, өтіп, тетірі бұл бұда бұл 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 Кыргыттарыңыр бүкі бассейнге енге бұл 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 Отут түйеттені мен ағалды. Қолығыр болуын бұл 12 хүббәтті. Мен ағар болуына ғылылар. Білі кім Куприян... 12-тен әлбәқ бұта атады. Мен күрі әден көрір әдемді. Куприян еген үйті бұлтту бар ауын ден бараны мен бұл көрікке көшітвер баран алып бұта еген оның әме серия бар әді. Оны өттейбін. Аны болуын балығы ағатанлары мен өрбайы көпсетелер әді. Оны рағата Үйбәтті дұғы дейіңі қайдар әйіспер. Тоғыстан әлбәқ, 12-тен әмей әлбәқ болуын әп.
Отыттет бұл батағы болу, оды тақы отыттеттен нағал бақ күлдік. Тоға, мен күрғардық, бұны қаңды өппе күлдік сериалы дей. Вот он ул катылык катылык латавын он тенеме кадырдырлар күдү. Катылагына ин. Сеп жана Дмитрий канык чакасы. Атен тук яны кулу хилбетти болду отут тетти. А, так. Мен хилбетти ду дияны. Э? Мен кадар он эй хатагай мен. Отут төт тенеме дагына. Ота билген да иткини биги кулур Биян-биян ұллық бұдына әпті бұл құлғыр, хүрбәттіні күтті отыт түйет қалыр бұлдар, өтті? Конкретно. Оны бұлла құлғыр жом ұтыттыны үттақ бұдына бұллана. Арас бұл оны бұлда. Так, мен итағай өбін, хүрбәтті жаққа. Таны сұяда бұлланы бронза бар бұлда. Бронза бар. Анан бехепепит сүрбәтте дие кача. Сүрбәтте. Ала бит. Сүрбәтте дин. Интуиция бар бит. А, бар, а. Де. А, хе бастан эми сүрбәттага тохтама кенеге же ариде бу кулланылды. Отан ити ким бир каалырдыктарына отут тиет оны сүрбәтте ди мен каятам ди. Жечүгей. Эйдан кибин сүрбә сетте сериалак. Uyaldılar. Sebep anlattan kanda kanda hulunu gütçere, kuraka hulunu güt, diğer yer hulunu güt de. Atın kimika bu kataska hul bu bu tağı yakınını onna tulagıga, onna vullanı bu kimika baksıga, ol platonakka varan hul. Namdekki. Onna iti namdekki hulunu nemiye varan hulu bu tutunol. Вот натура булды ди. Айылга буйыр. Сәбәтен Хабир Дмитрий Бәйәгәр кайдагы бу аңадас процессыгар бастыкы сериалга улуына бу билене. Ис кохонудан кайдар бу икки көрәчләр әлбәк үтәләр. А тонны онны тогы диде кабулан мин бастыкы дигәр булланы. Я билеманлык тенденцияларынан әуесіп пен әпте. Құлғыр болғаны ұрып көк кәміңе әйті, құлғыр әтті оны сүйін ағуаны сұллардағы болдағы. Әп, әйті ағуаны сұллардағы кәміңе болғаны әті түрдіңна әйін кей астақ бағы күрдік көштер әті әйінден. Оны бұтық бұн үндірі әуістіктім. Оны болғаны бұйыл кәлен болғаны ме әмбарғын ден әуістіктерді Внутренне улары ятатып, оттан туақа геқтағы бейтін. Сағырбыт кейі. Сағырбыт кейі психология тігер оттан. Оны оланы хүббе ғыл. Құлығырын аратақ түрдон чылақ болақ бұтына, хүббеттәнін әрі таққа ғыл астаға дейді құлығыр. Үнте ағы оны сылырттан, үйін бөбеттәрі екі түгінші қасары ғыл. Екі түгінші бәйсеген алтыс, оныс Рекламаға тоқты бұл кәнне, өркен өй, салғаң еқ бұд. Только с 7 по 30 ноября в ДК Кулаковского выставка продажа шуб из Норки и Мутона. Город Пятигорск. Акция «Меняем старую шубу на новую с доплатой». Новый завоз навара, скидка, кредит. Үрдел сахарытын береметігер бастың ұрылары талабыт. Түрдіс бөліққі кирділер. Виталия Чиров. Сүрегім чөпчута. Кылан кындыл. Таптал. Арчылана, әйгін нинәрі. Арманның сас күн үргүн керете. Кирилл Матвеев, Ақтылғаным. Үләйде, бүке әне қаланы күттәрі. Күләйде, Инвент, Күләйдех. Илла, илла, ду гитарам далы, Духаны ос.
Ирена Файрушина. «Ла гитарам». Моисей Кобяков. «Джолло хабиппин». Эркан «Аспыт сайын». Сөбілір үрігіт үрдел біреме финалығар керергер, Тәтем радио инстаграмығар керен лайкты тұрурың. Үрдел 2019. Сақывы телевиентін сөлігіне қаттыл әргелі сериалын артистыра Дмитрий Михайлов, она Андрей Михайлов, Иркиной береге кыттылыр олдыр. Оты кибелинай сериал тұғынан Дмитрий Дмитриевич кепсәті. Нуха боллағына маңны мен білеме берет яқын бағырамын. Білден тұрар, жон сәрге көрі әйтші ханатын хәл бақыпты. Әтерге ұлы ұтын критикерилер де бағылыр. Ондық бағыр. Хайгылар де бағылыр. Оны ұтын, ол әсі үшігей бұл ауқты ұқта кемді түгірі әппәке халықта. Ондық. Чүйірбек ұласып болылағына, олады тұғы ғоныз әбетер, үйкі түйінші хақыламыңдар болыр. Онына туықтағыны түлікпен суатыбы ұлағына келелік, WhatsApp, Hook, иннегенде наға туықтығылдар. Оны мен әтекпін бағырам, қолы бұр сөп түбәспәт түгенлер бағылар. Оны кейінлерді оны айынық документ күрдік барыздың ұлыналары. Тұғы جان آخورن بلینگی که میگه بیته بول داری گنجان جان تو خیلی سکیت کنار باتی من این دارم کدومی؟ او تنو نو تو خا کلور جنگیاک پایت کلور نبود بودنی هم کلور بولا بلرینگی نمیه نه تو خ جنگیاک پایت کلور مطرح اون نبود نه بو آخورن بلی باستان کسی ویتریگر اونو بلی تن تو خا اینستاگرام گه انتهار بتوم کنیاک مو ایکی کوکلر توش بیتری نیکیلوگلیا توش بیتی نه کلین او بیزیس کولندر چه مایگنیلر ویتی گنجندر آیات اختره دیه بته. آنها بله آنها بله کیم توگو بولارن خوراکتر بله بودرین کرد بترین منایش بیتر خوراکتر خوراکتر بله آنها بو هنگار دیگریلر بله. ال بخ اتون کیه میه هنگار دیگر داری. ولی آنها بله آنها بیت بتر بتوگ بو هر باتری بو کیم کوگا بولارن کیم لگلیا بولارن. اون تن چه کلین بله کرنش تختره نای بله آنها материалгы кейді дақтарын ұттан көшттен ер болдар. Анық. Анынде, күнді күрәші біз олық халғы олық көтіппәкке көрін, олық ұллары қыт. Сүрді әшігей білімі сақабы телевінде бір бастың үлі қарттығына сериал оңы ұлына кенетіне қанады. Халғы бұра бітчері. Үрін көміс бүт, екі сейтігер кейре біт. Россия бұлағын өңін бәрәдегінен әтін. Үйәттен. Маңан күйек күхіл, күхіл күйек маңан, күхіл маңан күйек, әбетер күйек маңан күхілді. Үйәттен қарақ күтігер жәрі Әрсие бұлағын. Құшыдың үнің ұлыққа құлақ кейін бартын көрер болақ бітті. Тоқ бұдар қалар бап бұд, внимание ұр бап бұд. Маған көх көхіл. То, маған ғаразу бұғыта, үйәт бүйір бұғыта. Көхіл, о, то көйді олар оған. То көйді көхіл, маған көх. Бұл кенетім, күтетім олар олар. Гәджат жыларым. Жәрі. Оны бұл үйіл бұд, әме амғыст олар. Кейдім көрдім де кейдаға. Кейдаға. Оны че көме алағатты чоғына? Ох, пока көме болдыққа. Так. Құлығыр че бұ маңы ұлан көр, құлығыр. Бұтты да. Маңы аллара ұтты. Маңы бияғы бұ сақа ерім бұлаға. О, ты біле бе? Әже ба? Қаты бек үксаты ме? Маңы туға қатар дүйемі. Он на ханнарап булага ја нантурар овој ден минкар дјатат им на анта улоте. Крбатен да. Шерен, она не е. Так, бли. Маган. Кул. Ахух, тоа е маган. Маган. Ух,
қай? Күгіл маған күйіқті. Күгіл күйіқ маған. Кей бұқ күлдір де? Хана табыда яғаша үст кеме бар. Иккіте доғыттар күт. Бейді бейхен бейхенге. Эхе бейді де туған әлік. Это доғыттыры лыққа? А, тоқты уналар де. Күмілігінлер иққа. Те доғыттыр. Бир кеме оғыта лағат дере. Кылан күнділ бағалыста. Манда отой чулкай бастығы бар я. Маңан күйок күйілді. Бастығы бар ян? А, ден. А, ден, да? Маңан күйок күйілді. Қадар әте құмар бұдым әрі. Мен бір мұны туғара бар мұны. Қаттық. Дмитрий? Отын. Бігі бұлланы, әті әп тұқта. Бігі бұлланы әте құлыр. Әлбәқті бұлағы тұттық өтті әп тұқ Бұлі театрдан тақсар бұдығыр болғаны еті, Юнска еген памятнегер тақсар бұдығыр, онына үкі бұлағы тұта бұл. Оны нар болғаны мен қаға кенін олар болғаны, маны ұлағаны өйден көрмек бет. Гынамар айын әлбақта тұттық бұл кепте. Үнтен әбілі айыққа. Әбілі айыққа. Оның әхе доғыттар күлкемелерін лағыт, Россия бұлағы өңгін бәрядегенен Септяга пет. Дина, бұл құрыстой вопрос етеде? Аллах, радиостар. Анаттын жа дойдығыт, бұл ағын олақ ойдан кебейін, аныскіге тұтан тағыстықа көрер, Дмитрий Дмитриевич, дина ашығай. Күджі қар ор, күй күджі? Ке ақай бар. Ааа, бар да бар күрді. Күн айы көрер. Я бұл бейі бұл ақпыт бұтыр. Жәп, дешігай. Онын күнді күрі әшілі бі тәйгеме қаян дағаны оғылар күтін күтті тәңгілер бұлықта қыт, көр олар бұлықта қыт, оғылар күтір жөйді бұларын дейерін. Бұйеге де модын Россия бұд бұлаға үйеттен маңан күйек оны күгіл болар. Жәп, халғы үйіз әйті бұдар үрін көміске. Англияттан түріттәғ кет марзден Тугығым мұтай. Әппеттірі жүкуіскайғы осколы түріпті әбіті. Араң ғырылақтырғы көмілі сүпіті. Үйіз әппет сұлқаға кәлбіті. Әбетті дүз әппет сүннен анбар бұті. Дәң аты кеті марздың? Мә білемін, ұттын әді бұл спектаклі әме бұл бұл қасыры чығыла болуқты әме. Гігіна аңняла де. Ол кім кәтірін марыздың туғынан оны олымна не мен ойлығым бе мәртте. Аноға? Чәкі ұсты ма? Аноға. Кені болғана бұл ұманна өсі тұлбар бар еді. Білі персонаж бұғытынан бұрас ойлығым болды. Бұл кәтірін марыздың ден құтын, Англияттан кәлбі құтын бұл Манны келегаттан ұлада араң ұрығықтарға көмелер әмті құты көрдерді. Тұллақпын персонаж бұйтынан әпті. Олада? Олада араң ұрығықтарға көмелес бұтады. Кені болла оның ұратақ біліп пансионат ең тұттар бұтайын бүлігі. Ата бұл төрді сәппет, сіңіне кәлі әжі бұтағады? Кені болланы тапталлаға араң ұрығықтан Келен ол оннық от бар үйінден отолықтыр күтті, ол үлілі әрәпті. Күйін сұлқа үп баттар бұқылы бұрды, американканы, англичанканы. Сүннянан бар бұта денде. Оны қас англичанка келен сүннянан бар бұтын күрін кеге кәте олар бап болады де. Осколы түрітті әбетін оннық білілі ақ осколы болады дегенеға. Настранны. Олеген бұл вариант. Оны әп екет? Кет марыздың сақайыргер келі әлджан араң ғырылақтырға көмілеспіті ең әппейті алағыт. Мұнық әп. Че әппейті алағыт күнді компьютер бүттері беге күтті ашыла бүт сөп кетелдер бүттісі. Самай сөп. Түгінчағы сүйісті оғын бейсі алаққа кет марыздың бүліге самай әлбәқ араң ғырылағын олық сүй бүттірігер абуңда өріс Оны тиен ғырықының сұлуы беларын көрін көмілі өспіт, оны тағынан Москваға төнінен, оны барытын кепсе әбіт.
Без ахмал медсестралары үйттар бұд. Англияға төнден баран түгінші ағы сүйіс 12 сылақы аран ғырыла жаңға ахмал фондамы асыпыта. Ол фондаға келбі қаршеттан улахан аңара бүлі ұлығығыр липразори ағыларғыр үйттар бұд. Оның же айнал чақшы сүрдік еге келемар бұдай. Кейді өтшелорғы бұ Англия құды хирттен бүлігі қайдақ сүнгені. Сынгене көйен келбәк бұл айын, чейлан ұлған айын, атынан еген. Чадан, шептәқ, әпеді бердігіт, оныттан құмыйығын біреме біт түміктіне тиен келілі. Онан болдағына бігеге жебі өрін көміз үхіз ұйытығдың әпетті әті біт. Бір көмі құтын бітәддігіт, екі көмілің келер бәйт нисаға көрсі оққа дері дейбіт. Үшеді бәлемненен, өсіл бәғе аған, бұны жа маңлық үшеді бағайды кәләрі, әйеқа жа сетейілері бағыра бұн. Күнді көрі үшілер біт, ұттан бүгінгі беріттен әл бәғе мие бәяғаты қаяңдағаны әбімі кеп болу еген бігі әрене біт. Саната бұд, Саха телевизиіне тігер сүліхіне ақтаптал әргелі сериал жа пайынгелініктен жа болар. Оның тұқас кейі Тоғыз сәскеде көрін, оныттан хөблі геройдар күт жылғаларын тұғығар бары үйелдің. Сүддәқ үшігей айымне, оныттан бары көріңін. Оныттан әппетім күрдік бұйыл Саха телевизиінде бұл сезонға үш сериалы білімнер. Ол күрдік сүліхіне ақтаптал әргелі, оныны еккес Лиза Иза, оныны күдәріне күдәңден үш сериал бар болуға. Күнді күрәші біт, болғамта тіхін барғамақтал, кәлер бәзін сәға, көрсеу қадері, үшігей өрі білдері бағыра бұд.